Армысыздар, эфирде бірінші қарағанды телеарнасының ақпараттар топтамасы, студияда Мирамгүл Салқынбаева. Бүгінгі хабарымыздан көретіндеріңіз. Қарағандыда менингит ауруы өршіп тұр. Қалыпты дерт бүгіннің өзінде 6 адамнан анықталыпты. Облыс әкімі Ерлан Қошанов Қарағандының стратегиялық дамыту жобасын дайындап және оны жүзеге асыру үшін жол картасын жасауды тапсырды. Қарағанды облысында мемлекеттік бастау бизнес бағдарламасы сәтті жүзеге асуда. Мемлекеттік жобаға қызығушылық танытқандардың 80% аудан тұрғындары екен. Қарағандыда 6-шы сынып оқушысы сирозды менингитпен ауруханада жатыр. Қауіпті дерт бүгіннің өзінде 5-1 адамнан анықталыпты. Оқушының сыныбы карантинге жабылған мен балалар оқуды тоқтатпаған. Аталмыш мәселе бойынша денсаулық сақтау басқармасының мамандары өз кеңестерімен бөлісті. Номер 102-ші мектеп гимназияның 6-шы сынып оқушысы жұқпалы аурулар ауруханасына жедел жәрдеммен жеткізілген. Қазіргі уақытта қыздың жағдайы орташа дәрежелі. Науқас 2 күннен кейін үйіне жіберіліп, сабағын жалғастыра алады. Дәрігерлер оқушының менингиттің жеңіл түріне шалдыққанын айтқанымен, ата-аналар балаларын жаппай медициналық тексеруден өткізіп жатыр. Оның үстіне дертті жұқтырған баланың ауруханаға жатқызылғанын өзге ата-аналар кеш білген. Мектеп әкімшілігі дүрлігудің еш қажеті жоғын айтады. Директордың сөзінше, мектеп тарапынан барлық жағдай жасалынған. Бізге екінші күні, 11 күні, вторник күні дейміз ғой, екінші күні информация келді поликлиникадан, өзіміздің үшінші поликлиникадан, баламыз жаңағындай сирозный менингит деген диагноз қойыпты деп. Содан кейін әрине біз ата-анамен сөйлестік, міндетті түрде бұйрық шығарылды мектеп бойынша, жаңағындай сол оқитын сыныпты біз бөлек оқу кабинетін отырғыздық. Денсаулық сақтау басқармасы мәлім еткенде, бүгінгі таңда Қарағандыда 6 адамнан сирозды менингит анықталған. Мамандардың пікірінше, бұл түрді кез келген вирус қоздыра алады. Дәрігерлер адамның дене қызуы көтеріліп, не жөтел болған жағдайда бірден мамандарға қаралуға кеңес береді. Оған қоса профилактикалық шара ретінде бұқаралық спорттық бассейн және ойын алаңдарына баруға шектеу қойған жөн, дейді мамандар. В течение месяца у нас бір айдың ішінде 6 адамнан сирозды менингит анықталған. Қыз жедел жәрдеммен 7-сі күні түсті. 2 күннен кейін ауруханадан шығарылады. Сирозды менингитті кез келген вирус қоздыра алады. Яғни ол суықтан, тұмаудан болуы мүмкін. Дерттің алғашқы кезеңінде бірден дәрігерге қаралу керек. Ал мектепте 6-шы қазақ сыныбының оқушылары оқшауланған түрде білім алып жүр. Яғни барлық пәндер бір кабинетте өтіп, балалар арнайы дәретханаға барады. Сондай-ақ асханадан да тамақтанбайды екен. Денсаулық сақтау басқармасының мамандары халықтың алаңдаушылығына ешқандай себеп жоғын айтады. Өйткені жаз айларында ондаған адамның өмірін қиған жағдай менингококк инфекциясы. Ал бұл дерт емдеуге болатын серьезді менингит, дейді ақ халаттылар. Айжарқын Сейсен, Шалқар Алтынбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Облыс әкімі Ерлан Қошанов сала басшыларына 2 аптада Қарағандының стратегиялық дамыту жобасын дайындап, және оны жүзеге асыру үшін жол картасын жасауды тапсырды. Сонымен қатар аймақ басшысы бұл мәселенің елбасының Қарағандыға сапары барысында көтерілгенін атап өтті. Елбасының тапсырмасын орындау кезінде нақты бағыттар көрсетілу керек. Оларды облыс әкімі өз бақылауына алмақ. Ерлан Жақанұлы өзінің бірінші орынбасары мен қала әкіміне Қарағандының стратегиялық даму жобасын талқылап, құжаттарын 2 аптада дайындау тапсырды. Сондай-ақ бұл жобада облыс орталығын өркендетуге баса назар аудару қажеттігі де айтылды. Мы презентовали главе государства наши планы по развитию нового центра. Біз елбасының алдында қаланың жаңа орталығының даму жоспарымен таныстырдық. Президент бұл бастаманы қолдады және қоғам өкілдерімен кездескенде де атап өтті. Оған қоса Қарағанды қаласындағы адам санын миллионға жеткізуді тапсырды. Облыс әкімінің пікірінше, қаланың әлеуметтік нысандарын жоспарлағанда халықтың өсімімен сәйкес келу қажет. Оның ішінде маңызды жобаның бірі 3-ші жылу шығарушының құрылысын жүргізу. Ерлан Қошанов аталмыш шараның қаржылық мәселесін тезірек шешу керектігін де тілге тиек етті. Бұл жобаны жүзеге асырмайынша қаланы дамыту мүмкін емес. Бізге барынша қажетті энергия қуаттары қажет болады. 2-3 жылдан соң жылу шығарушы нысан жұмыс істеп тұруы тиіс.
Облыс әкімі сонымен қатар Қарағанды, Теміртау және Жезқазған қалаларындағы газ таратқыш желілердің құрылысына да қатысты тапсырмалар берді. Оған қоса Теміртаудағы 2-ші жылу электр орталығын жаңғырту жұмысы да ерекше бақылауға алынбақ. Сондай-ақ экологиялық жағдайды жақсарту, халықты сапалы ауыз сумен қамту, инвестиция тарту, туризмді шағын және орта бизнесті дамыту, жастарды жұмыспен қамту мәселелері белгіленді. Енді осы бағыттар бойынша жоспарды даярлау керек. Жаңабек Нар, Жаслан Мақұлбеков, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Облыста мемлекеттік аудит және қаржылық бақылау қызметін 3 мекеме атқарады. Аталмыш мекемелердің аудиттік тексерісі барысында 46 лауазымды тұлға тәртіптік жауапкершілікке тартылды. 3 миллионға жуық әкімшілік айыппұл салынған. Өңірлік коммуникациялық орталықта өткен брифингте облыстық ішкі мемлекеттік аудит департаменті басшысы атқарылып жатқан жұмыстары жайында баяндап берді. Ішкі мемлекеттік аудит департаменті қаржылық мәселелерге талдау бағалау тексеру жұмыстарын жүргізеді. Өзге қаржылық мекемелер жоспарлы түрде ғана қызмет атқарса, аудиторлық қызмет құқық қорғау органдарымен бірлесе жұмыс істейді. Тексеріс барысында анықталғандай, кейбір мекемелердің есепшілері жалақыны өтірік есептеп, бюджет қаржысын жымқырған. Мұндай жағдай Шашубай кентінде болып, қылмыстық іс қозғалған. Шашубай кентінде бухгалтер өзінің есепшотына жалған жалақыларды есептеп, 1 миллионнан артық есептеп өзінің жалған карточкасына жіберген. Өткен жылы аудиторлық шара барысында 46 лауазымды тұлға тәртіптік жауапкершілікке тартылған. Оның ішінде 18 лауазымды тұлғаға 2,7 миллион теңге көлемінде әкімшілік айыппұл салынған. 1 миллион теңге астам қаржылық келеңсіздіктер бойынша 17 материал құқық қорғау органдарына жіберілген. Аймағымызда қаржылық мәселелер бойынша ең көп заңсыздыққа жол беретін құрылыс мекемелері болып отыр. Егер де облысты алатын болсақ, бізде 3 аудиттік мекеме жұмыс істейді. Жарты жылда 70 аудиториялық жұмыстарды жүргіздік. Соңғы 2 жылда айлықтарын дұрыс есептемегені бойынша 300 шағым түсті. Қарқаралы ауданы мен Сәтбаев қаласында құрылысшыларға қылмыстық іс қозғалған. Қарқаралыда құрылысшылар әлі басталмаған құрылысқа 2 миллиард теңге көлемінде қаржын жұмсап жіберген. Бүгінде қозғалған істер бойынша тергеу амалдары жүргізілуде. Жаңабек Нар, Шалқар Алтынбеков, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Қарағандыда денсаулық сақтау саласын цифрландыру жұмыстары сәтті жүріп жатыр. Нөмірі 5-ші емханада цифрлық пост енгізілген. Ол арқылы тұрғындар үйде немесе жұмыс орнында отырып, дәрігер қабылдауына жазыла алады. Елімізде ғаламтор желілерінің әлеуеті артып отырған уақытта халыққа көптеген қызмет түрі қол жетімді болды. Күнделікті қолданып жүрген ұялы телефондарға түрлі қосымшалар енгізілуде. Осындай игілікті жобаның бірі денсаулық сақтау басқармасының даму мент медициналық қосымшасы. Оның көмегімен науқастар дәрігерлік қабылдауға, жазылуға, үйге шақыруға және сараптама нәтижесін қадағалап отыруларына болады. Қазірдің өзінде даму мент қосымшасын облыс бойынша ондаған мың тұрғын пайдаланады. Қалалық нөмір 5-ші емхананың өзінде 65% адам тіркеліп үлгерген. Дамуметпен біздің пациенттер дәрігерге жол жазыла алады. Өзінің лабораторлық зертханалық исследованияларын көре алады, рецепттерді және скрининг пен профосмотрға шақырылуын әрқашан ылғи көріп алады. Бұл цифрлық пост пациенттерге уақытын көп алмау үшін және келгенде тез мамандарға кіріп жолығып өзінің бағдарламасын алу үшін көмек етеді. Бүгінде дәрігерлерді қағазбастылықтан арылтудың жолы шешімін таба бастады. Цифрландырудың арқасында медициналық кітапшалардың орнына электронды денсаулық паспорты еніп, кол орталықтардың қызметі артып, мобильді қосымшалардың жұмысы күшейді. Әжірқын Сисен, Шалқар Алтынбеков, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Қарағанды облысында мемлекеттік бастау бизнес бағдарламасы қарқынды жүзеге асуда. Бүгінде бұл бағдарламаның арқасында көптеген халық кәсіпкер атанып бизнестерін дөңгелетіп отыр. Атап өту керек, мемлекеттік жобаға қызығушылық танытқандардың 80% аудан тұрғындары екен. Абай ауданында өңірді жұмыспен қамту және де бұқара арасында кәсіпкерлікті дамыту бағдарламасының 2-ші тармағын жетілдіру үшін 400 миллионнан астам теңге бөлінген. Мамандар бұл қаржының жартысы ауылдық кәсіпкерлерге қаржылай көмек көрсетуге арналғандығын айтады.
Оның ішінде 77 адам оқытылып, 28 адам бастау бизнес бойынша оқытылып, кредит алды. 23 бастау бизнес советник бойынша оқытылып, кредит алды. Осының ішінде 37 адам игілік бағдарламасы бойынша кредит алды. 5 адам сыбаға бағдарламасы бойынша кредит алды. 9 адам кәсіпкер бағдарламасы бойынша кредит алды. Соның ішінде 230 миллионға қаржыгер бағдарламасы бойынша 49 адам несиеленген болатын. Шағын несиені алудың алғы шарттарының бірі ол бастау бизнес бағдарламасы бойынша оқуды аяқтап сертификатқа қол жеткізу. Аталған бағдарлама бойынша оқуды тәмамдағандардың бірі Зарина Шайкамалова. Зарина бүгінде кәсіпкер бағдарламасы бойынша 2 миллион 400 мың теңге несие алып, жеке кәсібін ашқан екен. Осы уақытқа дейін шағын дүкен бизнесін дөңгелетіп отырған қала тұрғыны қосымша жүк тасу кәсібін ашқан. Мемлекеттен алған қаржыға кәсіпкер жүк көлігін алыпты. Мы давно хотели начать предпринимать. Мен 2008 жылдан бері кәсіпкерлікпен айналысқым келген. Алайда оған мүмкіндік болмады. Өткен жылдың күзінде кәсіпкерлер палатасы жас кәсіпкерлерге курс ұйымдастырып жатыр деп естіген болатынмын. Бүгінде сол оқыту курсын тамамдап, жеке кәсіпкер болдым. Қазір шағын кәсібім бар. Кәсіпкерлер палатасында бизнесті қолдауға бағытталған көптеген жобалар бар екен. Оның ішінде мен кәсіпкер бағдарламасын таңдадым. Ал келесі кәсіпкер Алмагүл Мұрат бастау бизнес бағдарламасына дейін үй шаруашылығымен айналысқан. Бүлдіршіндері ер жетіп келе жатқан соң көп балалы анаға жеке кәсіп ашу туралы ой келген екен. Бүгінде Қарабас елді мекенінің тұрғынында 8 сауынды сиыр бар. Алмагүл ханым бұл малдарды мемлекеттік бағдарлама аясында 2 миллион теңге несиеге алған көрінеді. 4 баланың анасы алдағы уақытта осы жеке кәсібін дамытып, сүт және де ет өнімдерін сатумен айналысуды жоспарлап отыр екен. Ондай ой енді әйтеуір балалар өсіп келе жатқаннан кейін енді қарап отырмайын деп осы балалармен отырған кейін малмен айналыса отырайын деп қосымша сүт те керек, ақтамақ та керек, енді сол үшін малмен айналысуға тура келді. Қазір содан кейін сол кредит арқылы осы мал басын өсірейін деп шештім. Алда осы сиырды өсіріп тағы да жақсылап сапаландыруға да ой бар. Қазақстан бойынша өткен жылы бастау бизнес бағдарламасы 14 облыста жүзеге асқан. Ал биылғы жылы аталмыш бағдарлама еліміздің 160 ауданында және де көптеген қалаларында жалғасып жатыр. Мамандардың сөзінше болашақ кәсіпкерлерді оқыту шарасы топқа бөлініп жүргізіледі. Сондай-ақ жұмыспен қамту орталығының қызметкерлері білім алушыларға өз кәсіптерін ашуға да көмектесетін көрінеді. Айдар Дәуренұлы, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қыркүйектің 15-сінде Мұса Шорманұлының 200 жылдық мерейтойы республикалық көлемде Павлодар облысында аталып өтпек. Еске сала кетсек, Мұса Шорманұлы Баянауыл дуанының аға сұлтаны, ағартушы, білімдар азамат болған. Шара аясында Баянауыл ауданы Теңдік ауылында Мұса Мырзаға арналып тұрғызылған кесене мен музей салтанатты түрде ашылады. Тарихи деректерге қарағанда Мұса Шорманұлы Баянауыл сыртқы округінің 1884 жылдан 15 жылдай аға сұлтаны болған. Қоқан Хиуа хандықтарының озбырлығын аңдап, Кенесарының ағалары Саржан Есенгел сұлтандардың оларға бағынбай елге оралуына ықпал жасаған. Ресейдің сол кездегі білімдар азаматтармен араласып тұрады. Қазақ орысқа бірдей беделді тұлға болды. Баянауыл дуаннан омбыдан мектеп медреселер ашады. Билікте болған уақытында да бұрынғы билердің дәстүрімен заманауи заңға сай әділ үкім жүргізген. Тарихшылар Мұса Мырзаның дипломатиялық қасиетін жоғары бағалайды. Сол кезде жаңа жүйе мен ескі жүйені ұштастыру ол өте қиын жұмыс. Мысалға Кенесарының көтерілісі болды, сол кезде үлкен 10 жылға созылған. Ол Кенесарының көтерілісі кәдімгі отарлау жүйесінің енуіне қарсы күрестердің бірі болды. Бірақ Мұса Шорманұлы түсінді, болашақта бұл жүйеден біз құтылып кете алмайтынымызды. Сондықтан сол жүйенің ішінде жүріп арқылып қазақтарды, қазақ жерін өркендетуге күш жұмсады. Мұса Шорманұлының мерейтойына Павлодар облысының атқарушы билігі және қайраткердің ұрпақтары жалпы халық болып атсалысуда. Қыркүйектің 15-сінде Баянауыл ауданы Теңдік ауылының тұсында Мұса Мырзаға арнап салынған кесене мен ауылдағы музей салтанатты түрде ашылады. Мерейтой барысында аламан дода, ат жарысы мен қазақша күрес сияқты ұлттық спорт ойындары ұйымдастырылмақ. Қайраткер тұлғаның шөпшегі Бақыт Біләлов мерейтой аясында Шорман ұрпақтары атты кітап жазған. Жасы 80-ге келген ақсақал шараны ұйымдастырушыларға алғысын білдірді. Ұйымдастырушы халыққа, әкімдерге,
біріншіден Алтынбекке көптен-көп рахмет бүгін халыққа той жасағанына. Жоспарлап отырған шаралар барлығы жақсы орындалып өтсін. Мұса Шорманұлының мерейтойы аясында қайраткер тұлға жайында және осы шараға атсалысқан азаматтар жөнінде жазылған екі кітап та көпшілікке ұсынылмақ. Оған қоса мерекелік логотип, төсбелгі сияқты естелік сыйлықтар дайындалған. Бүгінде Кереку халқы Мұса Мырзаның мерейтойын өткізуге қызу дайындық үстінде. Жаңабек Нар, Аман Қожанов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Әлем назарын өзіне аудартқан отандасымыз Геннадий Головкин мен мексикалық боксшы Сауль Альварес арасындағы қарымта кездесуге екі күн қалды. Жер жаханның жанкүйерлері тағатсыздана күткен бокс кеші Лас-Вегастың Тимобайл аренасында өтеді. Ал Қарағанды тұрғындары қос былғары қолғап шеберлері арасындағы жекпе-жекті 16 қыркүйек таңғы сағат 07:30-да Кеншілер мәдениет сарайы, жаңа Майқұдық мәдениет үйі және де Достық үйінің алдында орналасқан LED экрандарынан тамашалай алады. Сондай-ақ айтулы жекпе-жек Қазақстан және Қазспорт телеарналарынан тікелей эфирде көрсетіледі. Бұл тартысты бәсекеге қарағандылық Геннадий Головкин барлық чемпиондық белдіктерін бәске тігуде. Сондай-ақ боксшылар FBA, IBO және де The Ring чемпиондық белбеулерін де тартысқа салады. Осыған дейін FBA, FBC, IBF, IBO нұсқалары бойынша орта салмақтағы әлем чемпионы Геннадий Головкин мен мексикалық Сауль Альварес жекпе-жегі даулы тең нәтижемен аяқталған еді. Бүгінге келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Егер қызықты жаңалықтарыңыз болса, редакциямызға хабарласуды ұмытпаңыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын, аман сау болыңыздар.